Бірден жақсы жаңалыққа көшейік. Әнші Димаш Құдайбергенов біздің Маңғыстаудың амбассадоры болды. Дұрыс қой, енді маңғыстаулықтардың артынан айқайлап жүретін бір адам керек емес. Ассалаумағалейкум қазақ елі! Ұлттық лига жайдарман қазылар алқасын қараш. Менің замандастарым отыр. Рамазан Файлов, Ғалым Махамбетов. Ғалеке, орныңнан тұрып қойшы бір, Ғалеке, орныңнан тұрып қойшы. Нормально ғой, витаминсыз да тұрып тұр ғой. Жалпы Ереке, біздің команда бар ғой, мына команда шалдар, үлкендер, неғып жүр жастармен жағаласып. Кім айтып жүр? Айтып отырмын, көрермендер. Шалдар дей ма? Иә. Қайсысы? Тоны үшінші қатарда отыр. Қайсысы? Әне. Очкиімді деші менің әкел. Сен бала не қыл дейміз сізге? Оны женіске әңгіме айтып. Пышағымды берші әке, кесіп. Біздер жастар, жас командамыз біздер. Біздерге жастар құсап, жастардың вайпында болуымыз керек. Біз жастармен бірге волнада болуымыз керек. Біздер жастар құсап, треш жасауымыз керек. Халал зат па айтып атқаның? Халал. Біздерде жас команда құсап ойнай аламыз. Ассалам-алейкум. Қалайсыңдар? Не хабар? Ой, біз амашыттың яқын сұлай бешіш. Ау, қарындас. Ау. Не алдайды, естіп атқан жоқ. Өзім айға сұрамазды. Ұмытшақ әйелі бар, аға. Кілті қайда мынаның енді? Жұмысқа кетпейін ба? Білмеймін, осы жерде қалып еді ғой кеше. Айттым, керек емес, баяғыдай ұра берейік дедім. Енді кішкене ерекше болсын дегенім ғой. Бар, атвертке алып кел тезірек, бұл. Кез келген мекемеаралық футбол жарыстарында дәл осындай ағаларымыз жүреді. Қазір таңда блогер келіншектер күйеуімен ажырасса арықтап әдеміленіп кету трендке айналған. Сонымен тамашалаймыз. Ажырасса да арықтамаған блогер. Жөніңе жүрмейсің ба дешиш. Я тастаған май жоқ, я бай жоқ, басың жоқ қой сен қат. Ауылда ешкімнің көңіліне қарамайтын дәл осындай жеңешелеріміз болады. Сәлем бер жеңеше, қалай? Алейкуссалам, Нұрлыбай қайным, қалайсың? Мамаң тағы кетекке кіріпті ғой. Алтындарының бәрін ломбардқа тапсырды дейді, қарызға кіріп жатыр екен. Қарындасың байдан қайтып кетті ғой, енесімен сыйыспай. Естіп жатыр, жеңілдігін берсін енді, иә. Мынау кім, танымадым ғой. Қайраттың баласымын ғой. Тағы бір қылмыскердің баласы екен ғой. Әкең тағы да сотталып, ұсталып жатыр екен ғой, іші бар. Мынау жаңа футболист емес пе? Мына келші. Қазір таңда әскерден дәл осылай келу сәнге айналған. Шырқаған сайын әуеніммен еске алам. Тақа, красавчик, Тақа! Красавчик, Тақа! 9 ай 10 күн толғайды, өмірге мені жолдайды. Тақа, красавчик! Аспан астында анамдай адал болмайды. Анамдай адам болмай алшаңдап басады Алаштың баласы өз елі өз жері. Қатардағы жауынгер Ерген Талғат отан алдында борышын өтеп құшақтауға рұқсат ет. Алғыс әке баққаның үшін, еңбекпен нанды баққаның үшін. Мынау 40 күндіктен келіп отыр ма? Сөйлейді 40 күн. Құрдас, ауғаннан келгенде онда olmaydı, шай ішейік жүре кеттіге.
үйде өтетін тойдың соңында дәл осындай жағдайлар міндетті түрде болады. Ереке, бұл жинап отыр, мына жайлап Тамада отыр, халал деп қойдым. Кім ол? Николин кетіп қалады қазір. Халал деп. Николин халал той? Иә. Атына қарасаң любой тойды ұра береді сияқты. Кел, мына астында сүртіп ала қойған. Аладес. Ай, мынау сіздің үйдің келіні ғой дейм, ә? Үлкені, қалада тұрады бұл, қалада. Тиктокқа кірема, кеше стрим деген бәледе отыреді ғой. Маңдайына лох деп жазып алыпты ғой. Маңдайына жазылған көреді да енді. Ереке, мына жігіт танымадым, бір азамат жігіт екен. Күйеу ала үлкен. Солай ма? Шаруаң бәрін бітіріп. Бәрекелді. Қонақтарды күтіп алып, шығарып салып, қуырдақ турап. Кеше түнгі 3-те Ақтауға 1 рет барып келді. 2 рет барып келген екен ғой. Бір сойылған қойды өз қалтасына алды 50 мыңға. Пай. 70 мыңға алған екен ғой. Нағызда тұрып әңгіме айтып отыршы келбей. Ереке, мен сен жалпы түсінбедім да, мына ел халықтың бәрін жинап, шашылып, той жасап жатсың. Бір себеп жоқ той жасайды. Сен өйдеу айтпа. Қазір осындайлар көйіп кетті. Кош, анау, ақылды, тойға жұмсаған ақшаны балаң біліміне қой. Бала деген частный мектепте оқиды. Әне. Тарихтың атасы кім? Геродот. Американаға кім ашты? Колумб. Нағашы кім, сен танымайды? Ағаймен араласпайды, мәміле жоқ арасында деген. Махамбет Өтемісұлы айтады, арқаның қызыл изеңі, басы күрдек түбарал, қыдырып шалар аруана, кәрісі кімнің жоқ болса, жастары болар дивана. Бір сынаған жаманды дейді жаңа, екінші қайта сынама дейді. Тіріде сыйласпаған ағайын, қом құйылсын көзіңе, өлгенде бекер жылама дейді. Таман не ағылайыншың, өзің тамады келсің, кешіп ақыл дейді. Рахмет. Жігіттер, 1 минут сөйлесіп алайыншы, 1 минут. Қымбат достар, Жаңаөзен дегенде көбінің көз алдына мұнай, айқай шу, көтеріліс, забастовка елестейді. Менің жайдарман ойнап жүргеніме міне 14 жыл болды. 14 жылдың ішінде дәл сол әңгіме. Біздің мақсатымыз ол емес. Біздің мақсатымыз Жаңаөзенді жақсы жағынан таныту. Егерде Жаңаөзенді жақсы жағынан таныту үшін тағы да 14 жыл жайдарман ойнау керек болса, мен дайынмын. Тоқташ. Меганың туалетін ойнап тұратын музыка емес па, да? Кеше ұзақ отырып қалып шығардым ғой, нормально ма? Ұлттық лигада ұлттық компания Өзен мұнайгазды. Рахмет.